Осы Ақтөбе облысында Қарғалы ауданының Сазды орта мектебінде тағы да шу шықты. Бұл жолы мұғалімдер аштық жарияламақ. Мектеп ұжымы бұрынғы директордың қызметіне қайта келуіне үзілді-кесілді қарсы. Ал сот арқылы қызметіне қайта оралған ескі де жаңа да директорға мектеп ұжымы ғана емес, ата-аналарды наразылық танытуда. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз Бақыт Рахметова тарқатады. Бүгін Сазды орта мектебінде әдеттегідей сабақ күн емес, мектеп ұжымы мәжіліс залына түгел жиналған. Оған себеп біреу ғана – мектеп директорының қызметіне қайта тағайындалуы. Майра Жанарданның 3 жылдан бергі еңбек етуі барысында, осы директорлық қызметін атқару барысында, біздің ұжымымыздың енді көрмеген жоқ, мектеп атмосферасы өте нашар болды. Сондықтан 5 февральда болған інісінің мектепке пышақпен келу жағдайына байланысты, біз мектеп ұжымы ол кісінің директорлық қызметке отыруына қарсымыз. Естеріңіз ала кетейік, 5 ақпан күні дене шынықтыру пәнінің мұғалімі мас күйінде мектепке пышақ ұстап келіп, балалар мен ұстаздардың үрейін ұшырған еді. Пышақ физика пәнінің мұғаліміне тиген. Сол оқиғадан соң Қарғалы ауданы білім бөлімінің бастығы Сазды орта мектебінің директоры қызметтерінен кеткен еді. Енді мектеп директоры сот арқылы орнына қайта отырмақ. Я, например, мать трех детей. Мен, мысалы, 3 баланың анасымын. Мектепте 6 жылдан бер жұмыс жасайым. Техмаманға мұғалімдер бөлмесіне, асханаға кіруге болмайды. Біз баспалдақтың астында отырып, дәретханадағы суды ішеміз. Мен балаларымнан ұялам. Барлығы осы мектепте оқиды. Бізді қатты кемістеді. Ашынған ұстаздар жанайқайымызды ешкім естімейді. Шағым айтып бармаған жеріміз жоқ дейді. Өз назарын олар бізге интернет арқылы жіберді. Дегендері болмаса, бір ауыздан жұмысқа шықпай, әкімдік алдында аштық жарияламақ. Бақыт Рахметова, Аманжол Айтмағанбетов, 7 арна, Ақтөбе облысына.